1 миллиард 100 миллион фунт стерлинг. Royal Bank of Scotland-ты жекешелендіруді бастаған Ұлыбритания үкіметі осыншама ақшасынан құрала қан қалды. Таяуда ресми Лондон қаржылық дағдарысқа тап болған RSBC-ге 45 миллиард фунт стерлинг бөлген болатын. Лешала аталмыш банктың құнды қағаздарын жаппай сата бастады. Қазір акциялары арзандаған банктегі британдық үкіметтің үлесі 73% құрайды. Ал оның жалпы сомасы небары 30 миллиард фунт стерлингке бағаланып отыр.